14-15 маусым күндері Каспий жұма бүкіл халықтық сатып алу мерекесі кезекті рет өтеді. Көптеген қазақстандықтар бұл мерекені тағатсыздана күтуде. Ауқымды шараға дайындық қалай жүріп жатыр? Тілшілеріміз біліп қайтты. Біздің өмірімізде аяқ асты пайда болған Каспий жұма қазір елдегі ең тиімді әрі танымал сатып алу мерекесіне айналды. Каспий жұмада қазақстандықтар түрлі тауарды артық пайызсыз, төлемсіз 24 айға бөліп төлеуге мүмкіндік алады. Каспий жұманың бұл жолы қандай жаңалығы барын біз Каспий KZ басшысы Михаил Ламтадзедан сұрадық. У нас три хорошие новости для наших любимых клиентов. Во-первых, Біздің мы- сүйікті клиенттерімізге үш жақсы жаңалығымыз бар. Бірінші, біз ассортиментті тұрақты ұлғайтамыз. Енді Каспий KZ қосымшасында демалысқа, балалар тауарлары, үйге арналған тауарлар, автотауарлар, жиһаз, аяқ киім және басқа да сұранысқа ие 100 мыңнан астам тауар бар. Екінші жаңалық, біздің жеткізу қызметіміз бар. Біз серіктестерімізбен жылдам әрі тиімді жеткізу қызметін ұйымдастырдық. Бұл көптеген қазақстандықтарға Каспий жұма мерекесіне қатысуға мүмкіндік береді. Үшіншіден, Каспий жұма ауқымын кеңейттік. Енді тек қосымшада ғана емес, Каспий KZ қызметкері бар серіктес дүкендерден де сатып алуға болады. Осы үш жағымды жаңалық: ауқымды ассортимент, жылдам тиімді жеткізу мен мобильді қосымшадан бөлек серіктес дүкендерден сатып алу мүмкіндігі осы мерекені бұрынғыдан да ауқымды қыла түседі және сүйікті клиенттеріміз Каспий жұмаға көбірек қатысады деп үміттенеміз. Каспийдің серіктес дүкендерінің барлығында дайындық барынша қызуда. Серіктестер Каспий жұма кезінде тапсырыс 10 есеге өсіп кететінін біледі. Сондықтан әрбір сатып алушыны қуанту үшін алдын ала дайындалу керек. Мы стали партнерами. Біз 12 ай бұрын Каспий KZ-тегі магазиннің серіктесі болдық. Енді біз алуан түрлі жиһаз ұсынамыз. Ол жатын үй гарнитуры, қонақ үй мен балалар жиһазы және жұмсақ жиһаз. Специально для Арнайы Каспий Каспий жұма. жұма үшін біз ассортиментті ұлғайтып, ең танымал тауарларды сатып алдық. Қазақстандықтардың көпшілігі косметика мен иіс суларды онлайн сатып алғанды қолайлы көреді. Біз әлемнің ең үздік брендтерін отандастарымызға қолжетімді қылдық. Әшекей бұйымдары, бижутерия өмірімізді жақсартып, көңілімізді көтереді. Каспий KZ-те ыңғайлы жылдам жеткізу қызметі бар. Бұл біздің өнімдерімізді бүкіл ел аумағына жеткізуге мүмкіндік береді. Для нас это уже четвертая Каспий Жума. Бұл біз үшін төртінші Каспий жұма. Демалыссыз жұмыс істейтін кез. Ассортимент ұлғайттық, тауарды көбірек алдық, арнайы ұсыныстар дайындадық, техниканың жаңа түрін шығардық. Осы 2 күнде Сулпак дүкендерінің барлығында көптен күткен артық төлемсіз, комиссиясыз, сақтандырусыз 24 айға бөліп төлеу күтеді. Бұл акцияның ерекшелігі: заттарды қосымшада ғана емес, Сулпак дүкендерінде сатып алуға болады. Біздің дүкендеріміз бұл күндері таңғы 7-ден түн ортасына дейін жұмыс істейді. Барлықтарыңызға тамаша көңіл күй мен сәтті зат сатып алуды тілейміз. Ең ауқымды, ең тиімді зат сатып алу мерекесі Каспий жұма 14-15 маусымда өтеді. Каспий командасы, серіктес дүкендер мен жеткізу қызметі тәулік бойы жұмыс жасауға дайын отыр. Асыл Махмет, КТК.